Енді Google-дан сауалнама құрастыру үшін мен қай жерге барамын? Мына жерде 9 нүкте деген бар. Көрдіңіздер ма? 9 нүкте көрдіңіздер ма? Приложение Google деген тұр. Приложение Google деген ішінде диск деген бар. Диск деген бар. Немесе сіздерде драйв деп тұруы мүмкін, ағылшынша. Мынандай қараңыздар тақтада. Соны басыңыздар, диск деген үстін басып алыңыздар. Енді сіздерге мынау қарап отырсаңыздар, использование 0 байттан 15 гигабайтқа дейін қолдануға болады деп тұр. Көрдіңіздер ма? Уже 15 гигабайттық сіздерге кеңістік берді. Бұл былайша айтқанда сіздің флешкаңыз ретінде қолданады. Мысалы қарап отырсаңыздар, мынау шетелден келген профессорлар ешқашан флешка қолданбайды. Неге? Өйткені мына жерге сақтап қояды бар нәрсені. Google-ға сақтап қояды. Мен қазір бүкіл программа осы жерде тұр менікі. Айыз, мен сіздерге жіберейін десем, мына жақтан интернет кішкене көтермей тұр. Әрқайсыңыз көшірген кезде жарты сағат, бір сағат бір программаны көшірмей өтіп кетейін деп тұр. Сол үшін ғой мен бағана сіздерден жаңа флешка сұраған себебім. Жақсы, ары қарай енді создат дегенге барамыз. Создат дегенді басқан кезде еще деген бар, бар ма? Еще деген бар. Еще дегеннің ішінде Google форум деген тұр. Google форум деген басыңыздар ма? Сонда не деп шықты? Создат пустой шава форма деген бар ма? Создат новый форма, немесе пустой форма деп жатады. Соны баса қойыңыздар. Міне мынандай экранда шыға келеді. Создат новый форма деген басқан кезде экранда мынандай шығады. Шықты ма? Енді сіздердің уже сауалнаманы ойын осыдан құрастырамыз. Мысалы, сауалнаманың аты мына жерде, новый форма деген кезде қандай болуы мүмкін? Студенттерге ма, оқытушыларға ма, кімдерге? Студенттерге. Не туралы? Жеке данные. Жеке данные туралы толтырыңыздаршы. Бәріміз солай жасайықшы, жеке данные. Студенттердің да жеке данные немесе, мәліметтер деп. Қазақша жаза беріңіздер. Студенттердің жеке мәліметтер деп. Студенттердің жеке мәліметтер. Кімге қалай оңғайлы жаза беріңіздер. Орысша ма, қазақша ма деген сияқты. Описаниеге ол енді шамалы түсіндіру керек болатын болса жазасыздар, оған керек болмаса қажет жоқ ол. Описание деген бір қажетті жағдайда ғана ғой түсіндіру. Сипаттама беріп кету деген. Жазыңдар ғой, Енді астында бірінші деп тұр. Вопрос без заголовка деп тұр. Сол жерге енді не жазыңдар? Бірінші жаңағы оқушы студенттердің аты жөн деп қойыңыз болды. Студенттердің аты жөні. Енді осы жерге қарап отырсаңыздар, мына жерде пустой форма тұр, астында один из список деген бар жанында, көрдіңіздер ма? Один из список деп тұр. Яғни соның ішінде біреу ғана дұрыс деген. Біреу ғана. Немесе бұл тест болып кетеді. Ол кезде ол үшін бізге не керек мына жерге? Текст строка деген таңдаңыздар. Текст строка дегенді. Сонда мына жерге бірінші студенттердің аты жөн деңіздер, мына жерге өздері жазады, краткий ответ өздері жаза салады болды. Кәдімгі сауалнама ғой, елестетіп отырыңыздар сауалнаманы. Текст строка деген. Егер де көбірек жазу керек болатын болса, онда текст немене абзац деген таңдайсыздар. Өзінің өмірбаянын жазу керек болатын болса. Қысқа болса, краткий текст строка деген таңдайсыздар, үлкен болса, ұзақ болса абзац дегенді. Қасиеттілікке байланысты өзіңіз ойланып отырыңыз. Кеттік. Келді, енді новый форма деген жаздық, вопрос дегенге жаздық. Енді келесі, екіншісін істеу үшін, астында плюс деген бар ма? Добавить вопрос деген. Плюс деген тұрады астында. Жанында, астында, оң жағында қараңыздар. Вообще, осы экранда бар.
иә, сіз енді әр жақта орналасқан болуы мүмкін, бірақ әйтеуір осы бір беттің ішінде, иә, ешқайда қашып кеткен жоқ, осы Атырауда жүр бәрі, осының ішінде. Енді добавить вопрос деген басыңыздар ма? Иә. Енді екінші нені, студенттердің несін сұрайсыздар? А? Ол жаза беріңіздер енді туған жылы деп. Енді ары қарай өздеріңіз құрастыра беріңіздер. Вопрос деген жерге студенттердің несі туған жылы деңіздер. Иә, бірақ оған туған жыл деген кезде жаңа текст строка дегенді, иә? Қысқаша жазу керек қой енді. Иә, текст строка. Анкета болып кетуі мүмкін, иә. Енді анау мысалы кейбір немене болады, иә? Жынысы дегенде, ер әйел деген. Сол кезде мысалы адези список деген боласыздар мысалы. Иә, адези список жынысы дегенге келесі. Үшіншісі жынысы деңіздер, иә. Туған жылы айы ол строка. Текст строка. Ал енді келесі үшінші туған жылы немесе жынысы болатын болса, адени список ер әйел болды. Екеуін өзіңіз қолдан жаза саласыздар. Біреуін ғана таңдай салады. Иә, біріншісі әйел, екіншісі ер. Екіншісін қайтадан қолдан қосасыздар, иә? Вариант дегенге астына жазасыздар, ер дейсіздер мысалы мына жерге. Ер деп. Мына жерге ер деп жазасыздар да, астына тағы да добавить вариант дейсіздер да, мына жерге немене? Әйел дейсіздер. Так, әйел деп болды. Жынысы. Енді тұрақты мекен жай үшінші. Иә. Тұрақты мекен жай болса, кішкене енді ұзағырақ жазады, текст абзац болады, ол, иә? Қолмен жазады ғой өздері. Текст абзац болады. Текст абзац болады. Иә, ұзақ жазу мүмкін бүкір. Уақытша мекен жайы. Тұрғылықты мекен жайы болмай ма? Тұрақты деген тұрақты, тұрғылықты деген тұрғылықты болады. Тұрғылықты мекен жай, немесе уақытша мекен жай деген болады ғой, иә. Осылай бір 7-8 құрастырыңыздар, өздеріңіз білесіздер ғой енді, студенттерден не сұрайсыздар, не аласыздар деген сияқты. Ақтоты мына жерге келіп толтыра ғой. Қазір міне мысал ретінде Ақтоты өз толтырады, новый форма деген ұсынбаса ғой. Ол новый форма, жоқ, мына. Иә, анда жеке. Студенттердің жеке немесе мәліметі, студенттер туралы мәлімет дей салыңыз. Оды, иә. Не қасиет соның бәрін толтыра беріңіздер. Жағдай болатын болса енді орташа төмен жоғары деп кетіруге болады, иә? Иә. Оны
Thank you.
енді тақтаға бір қарап жіберіңізші. Сіздер бұл бақытты болып, біз бұл общем бір сауалдан барасай, қараңдар енді. Бәрімізге. Тақтаға бір қарап жіберіңізші бәріміз. Енді мына жерде керек басматерге кіргіздім. Аға, тақта тұрды, астында. Бірінші, бәріміз жиналып бір сауалдан барасай болайықшы. Е, дұрыс па? Соны бір-бірімізге ақтап отыра береміз. Мысалы сіздікі бөлек бола берсіннан көп, бірақ енді бір система ғой бәріміз келе жатқан. Сондықтан да мына жерде акотты жасап, соның ішінен болшы сіздердің қосатындарыңыз бар шығар. Қараңыздар. Предпосмотрға кірген кезде, мысалы бірінші аты жөнін өзі жазасыз. Е? Сен кімге аты жөнін? Одан кейін туған айы жылы деп тұр. Енді мына жерде вариант деген дұрыс емес пе осы? Вариант болмайды мына жерде. Кратка немене болады? Кратка текст, иә, тек кратка абзац деген сөз. Студенттің дүстен тоже сондай ғой. Қалжан бәйге, көрдіңіздер ма? Иә. Ал мекен жайы деген жерге де, мына жерге өзі жазатын еді. Ата анасының туралы мәлімет, ата анасының жұмыс орны, ата анасының байланыс нөмірі, студенттердің байланыс нөмірі тоже мынандай керек еді. Мына вариант болып кетті. Оқытудың түрі мына жерде өзі таңдаған, біреуін таңдай салады мысалы. Иә? Өзі біледі қайсысын таңдайды. Одан кейін жынысы деп тұр. Мына вариант кетіп қалыпты мына жерде. Мына артық болып кеткен. Одан кейін жынысы деген жерде ер әйел болды, ары қарай енді мына кішкене не істеу керек? Әлде редактировка жасау керек. Кішкене өзгерту керек. Қарап алыңыздар, бірінші предпосмотрға қарап, қай жерде қателік бар, тексеріп алыңыздар. Тексеріп алыңыздар. Қажен дұрыс деген дұрыс. Қателесуден қорықпаңыздар ешқашан да. Аккаунт ашып алдық, дайындадық. Міне, қараңыздар, студенттер туралы мәліметтер. Енді бұған толықтырып істей бересіздер өздеріңіз кейін болашақта. Енді осыны студенттерге қалай жіберемін деген әңгіме шығады. Осыны қалай жіберемін? Ол үшін жоғары жақта. Оң жағына қарасаңыздар, отправить деген тұр, стрелка тұр. Басыңыздар ма? Оң жағы отправить деген стрелка бар міне. Соны баса қойыңыздар. Енді бұл жерде отправить етудің үш жолы бар. Бірінші тұрған электрондық поштасына жіберем ба дейді. Енді әзір ойланыңыз. Халық көзі электрондық пошта қолдана ма, қолданбай ма деген. Ол аша ма, ашпай ма? Иә, электрондық поштаны
Біреулер аптасына бір рет кірсе кіреді, вообще кірмейді. А енді осыны ойланып көріңіздер. Қайсына жіберген дұрыс? Екінші ортада тұрған тұр міне. Бұл яғни гиперсылқасын жіберем ба жіберіп тұр. Осыны полына ұзақтан тұрған нәрсені астында тұрған кәпірлік етіп. Осыны барып аналардың несіне WhatsApp-ына жібере саласыз. WhatsApp-қа жібере саласыз. Иә. Мынаны кәпірлік етіп аласыз да, кәпірлік етіп аласыз да. Иә, өзіңіздің электронды поштаңызға жіберіп аласыз, сол жерден кәпірлік етіп телефон арқылы ашып, олардың WhatsApp-ына жібере саласыз. Оны өзіңіздің электронды поштаңызға сақтап жіберіп аласыз. Иә. Мысалы, мына жерде мен кәпірлік етіп алдым ғой, иә? Мына жерден электронды пошта ашам. Мысалы, электронды пошта кеше кімдікі бар еді ғой менде? Иә, кәпірлік етіп алдым да. Кәпірлік етіп алып, өз-өзіңізге немесе мен кімге кеше Күлжанға? Айжанға ма? А, жадыра. Бәрін айтып шыққансың ғой. Үлкен кісілер болушы еді ғой. Бір 7-8 баласы бар, қайсының атын айтам? Бәрін атын айтып шығады ғой. Иә, бола береді. Әйтеуір қайсысы сізге ыңғайлы, соған жібере берсеңіз болады. Қазір мен Күлжанға кімге жіберемін? Жадыраға. Жадыраның поштасына бара ма, бармай ма, көреміз. Иә, Майдыруға өз поштаңызға кіріп алыңыз бірінші. Иә. Енді мына жерде не істейміз? Написать деген жерге кіреміз да. Написать деген жерге. Написать деген жерге. Иә. Немесе өзімнің Gmail лақтыруыма да болады. Өзіме өзім мына жерге жаңағы ссылканы не істейміз? Вставить етіп қоямыз. Міне. Тема қойсаңыз да болады. Астына қойсаңыз да болады мына жерге. Иә. Сонымен барып отправить етіп саласыз. Иә, өзіңізге жібере саласыз. Енді соны телефоннан арқылы ашамыз. Астында орындар бар, иә. Енді мен сіздерге вообще жаңағы келген сөйлемені иә. Қазір мен өз телефоннан ашып, сіздерге жібере салайын соны. Сіздер көріңіздер. Иә, қазір мен осыны сіздердің вообще жаңағы WhatsApp-тарыңызға жібере саламын, иә? Сол жақтан копирайт етіп WhatsApp-қа жібере саласыз мынандай. Копирайт ставить етіп. Иә, ссылканы копирайт етіп жібере салсаңыз болды. Жаңа поштаңыздағы ссылка бар ғой, соны копирайт етіп WhatsApp-қа жібере салсаңыз болды. Енді сіздер WhatsApp-қа кіріңіздерші, өрлеу курс дегенге. Мына атын өзгертсеңіздер болады екен негізі. Өрлеу курс емес. Өрлеу Атырау дейсіздер ма? Или Атырау өрлеу дейсіздер ма? Вообще былай. Соңғы мен сіздерге жібердім, соның кішкене өздеріңіздер студенттің орнында отырып толтырып көріңіздерші, мына жақтан шыға ма, шықпай ма мәліметтер көріңіздер. Иә, сіздерге жібердім, иә. Иә, ашып толтырыңыздар енді. Сіздер толтырған сайын мына ответ деген жерде, мысалы мына кімнің Ақтотының кабинетінде ответ деген жерге түсіп отыра береді. Орлы курс деген жерге жібердім мен. Мен жібердім. Бола береді, бола береді. Қайдан толтырсаңыз да мейлі. Енді өйткені мен көп адамдарда телефон ұстайды ғой, сол үшін ғой мен телефон деп атқаным. Қазір Ақтотының толтырғанын сіздер студенттің орнында отырып, иә. Ау? Иә, толтырып көріңіздерші, сіздер студенттің орнында толтырып көріңіздер өздеріңізді.